Солтүстік Қазақстан облысының мемлекеттік сәулет құрылыс бақылау және лицензиялау департаментінің бұрынғы басшысы Валерий Затайға қатысты сот үкімі шықты. Айыпталушы қызметін асыра пайдаланып, құрылыс жұмыстарына лицензия беру үшін кәсіпкерден 1,5 мың доллар көлемінде сыйақы сұраған екен. Пара алып жатқан жерінде ұсталған департамент басшысы өзіне тағылған айыпты толықтай мойындады. Сот оның мемлекеттік қызметтегі көп жылғы еңбегін ескеріп, мүлкін тәркілеп айыппұл салу жөнінде шешім шығарды. Суд приговорил признать Затая Валерия Анатольевича виновным. Валерий Затай Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 366 бабы 2 бөлімі бойынша кінәлі деп табылып, пара алған сомасының 60 есе көлемінде, яғни 30 миллион 690 мың теңге айыппұл салынады. Сотталушы үкімнің күшіне енген күннен бастап, бір ай ішінде айыппұлды өтеуі шарт. Приговор является законным. Жаза әділ болды деп есептеймін. Қайта шағымдану үшін ешқандай да негіз жоқ. Прокурорлар шағым түсіруі мүмкін, бірақ оған себеп көріп тұрған жоқпын.